Қытай өзінің алғашқы жолаушылар ұшағын сынақтан өткізді. Комак мемлекеттік компаниясының жасап шығарған C-919 әуе кемесі көкке Шанхай әуежайынан көтерілді. Ұшақты жасаушылардың жоспар бойынша ол Boeing 737 және Airbus A320 ұшақтарына бәсекелес болуы тиіс. Ал құрастырылу 2008 жылы басталған ұшақтың бортына 168 жолаушы сияды. Орта магистральды болып саналатын әуе кемесі 5,5 шақырым қашықтықты еңсеруге қауқарлы. Десе де құны 50 миллион доллар тұратын қытайлы ұшақ бәсекелестерінің бағасынан әлде қайда арзан. Қазірдің өзінде оған 23 компаниядан 500 тапсырыс түскен. Ал Еуропалық қауіпсіздікті реттеуші орган ұшақты сертификаттауға кірісті.